жалынды жастар, әртістер. Менің баяндамалық тақырыбым ашық сұр топырақтар аймағының жартылай гидромалықты созалы сотындағы кердің миллиардтық жағдайы. Қазақстанда кердің топырақтарымен олардың кешені кең таралған, олардың жалпырмағын 28.900 гектар. Олар көбінесе орталық солтүстік батыс Қазақстан жерлерінде таралған. Мұндай топырақтар республикамыздың оңтүстік және оңтүстік шығыс аймақтарында кең таралған. Олардың жалпы аумағы 7.900 гектар. Оның ішінде айқын көрінетін кердіменген бір қабаттылардың аумағы 3.693 гектар, немесе 2% құрайды. Соңғылар әлбетте содалы сотанданған, сондықтан жоғары сілтеп болып келеді. Бұндай топырақтар Алматы облысының тауалды жазықтықтарында, егістіктерде, шабындықтарда, жайылымдарда жиі кездеседі. Олардың жалпы аумағы 25.400 гектарды құрайды. Менің осы далалық тәжірибе жүргізіп жатқан жерім Алматы облысы Талғар ауданы Нұра округінің Аймеран агро шаруа қожалығының егістіктерінің 80%-ына жуығы осындай топырақтармен берілген. Мынау осы Аймеран агро шаруа қожалығының территориясының космостан түсірілген көрінісі. Ал мына жерде осы белгілі бір танаптың, яғни екінші танаптың топырақ жамылғысының алауды, яғни әртүрлі содалы сотындаған көзделген топырақтармен берілген танаптың көрінісі. Мына жерде топырақ жамылғысының алаулығы жағдайында жүгерінің өсіп дамуы. Далалық тәжірибе шаруашылықта кең таралған содалы сотындаған кепілінген топырақтарды жүргізілді. Олар өздеріне тән тұрған және қасиеттеріне ерекшеленді. Оларды сипаттау үшін тың және жыртылыстағы кескіндерден топырақтардан кескін қазылып, олар құрылысы химиялық құрамы және физика-химиялық қасиеттері зерттелінді. Мына жерде жартылай гидромалды содалы сотындаған кепілдің кескін құрылысы, яғни тың топырағындағы кескіннің құрылысы генетикалық қабаттарының құрылысы берілген. Бұл генетикалық қабаттар бойынша ең жоғарғы ақ қабат, яғни құрылысы қабат, кепілденген бильгиялды бір қабат, кепілденген асты бір екі, аналық таушынысы сыбыр және С2 карбонатты қабаттарынан тұрады. Осы кескін сипатынан топырақтың беті бұмыс қабатының жоға, кепіленген қабатының қалың екендігін және топырақ астынан өте көп бір-біріне әлі бірге қоймаған қатты карбонатты жарандылармен көмкеріп жатқандығын айқындай қалпы болады. Ашық сұр топырақтар аймағының жартылы гидромалықты содалы сотанданған көп натрийлі кебірдің химиялық құрамы мен физика-химиялық қасиеттері, яғни бұл тың топырағындағы бірінші кескіннің химиялық құрамы мен физика-химиялық қасиеттері келтіріледі. Кескін мәліметтері бойынша топырақ құрамындағы гумустың мөлшері төмен, жалпы азот пен фосфордың мөлшері соған сәйкесті. Олардың мөлшері кепілмеген гидробиологиялық бұлдыр және кепілмеген асты биік қабаттарында көп азайған. Бірақ фосфорға қарағанда калийдің мөлшері 15 есе жоғары, яғни бұл жердің калийдің мөлшері жоғары екенін көрсетеді. Топырақтың жоғары карбонатты екенін аналық таушынысы, яғни сыбыр қабатында 19%-ға жеткендігін көруге болады. Топырақ түсінбеу үрдісі осы сілтілі ортада жүріледі, яғни топырақтың сілтілі ортасы қашы жоғары ақ қабатында орташа сілтілі көрсеткішті құраса, кепілінген бильгиялық бұлдыр және кепілінген асты бұйық қабаттарында жоғары аналық таушынысы сыбыр және С2 карбонатты қабаттарында өте күшті сілтілі ортаны құраған. Сіңірілген негіздердің жиынтығына келетін болсақ, 100 грамм топырақта олардың жиынтығы төмен, яғни 13-15 миллиграмм эквивалент құраған. Сіңірілген катиондардың құрамы ақ қабат өздерінің тән құрамымен ерекшеленеді. Жоғарғы ақ қабатта кальций катионының үлесі басым болса, яғни 54% құраған көп отқандарымызды. Кепілінген бильгиялы бір қабатында және кепілінген асты бір қабаттарында натрий мен магний катиондарының үлесі басым. Сәйкесінше олардың мөлшері 23.8, 42.9, кепілінген асты бір қабатында 38.6, 39.5% құраған. Анықтаушының бір қабатында магний катионының үлесі натрий катионына басым түсіп, ол сәйкесінше 68.5, 22.3% құраған, яғни 3 есе натрий катионына артып түскен. Ашық сұр топырақтар аймағының содалы сұрпатты орташа сұрпаның жартылай гидромалды құрнатырын жартылай орташа кезірмесі сұрпатты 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 сұрпат
метр тереңдік қабатында микроорганизмдер ионының концентрациясы жоғары деңгейде көрсеткен. Сульфаттар өте жоғары болып келеді, сондықтан тұздылықтың магнитті бойынша содан сульфатты, катендер бойынша натрий болып келеді. Ал келесі екінші қабат, керменизмдиялық бір қабатында микроорганизмдер ионының концентрациясы ең жоғары деңгейге жеткен, яғни 88% құраған. Оның астындағы 35-45 сантиметр тереңдік қабатында сульфат иондарының үлесі басым түскен, яғни 700 грамм микроорганизмге дейін жеткен. Бұл жерде көріп отырғанымыздай су сүзінің сульфатты қабығы мәліметтері бойынша орташа және күшті тұзданымдар ішесі орташа және күшті көрсеткішті көрсеткен. Мынау жартылай гидромалды сода сұрқынан кебірдің кесімі құрылысы, яғни біз осы тың учаскесіндегі топырақтардан кесім басып және оған қоса жыртылыстағы топырақтардан кесім басып олардың генетикалық қабаттарының құрылысын зерттедік. Кесім сипатынан топырақтың жоғары жыртылыс қабатында жыртылыс қабатымен қоса кебірден биялды қабатының біраз бөлігі қоса жыртылған. Алайда дегенмен кебірленген қалың кебірленген күңгірт күрем эпителиалды қабаттың біраз мөлшері жыртылмай қалған. Ол өсімдік тамырлары жайғасатын тереңдікте бола тұра өзінің тығыздығымен кеуексіз кесекті кеуіпектілігімен кепсе дымқылданса сіріп су өткізбейтін ерекшелігімен және кепсе көлемді ішіне қорғап саңылаулар түсетіндігімен ерекшеленеді. Сондықтан бұндай топырақтар мелиорациялауда тұрғын қасиеттерін қалпына келтіру қажет. Келесі осы жыртылыс топырағындағы кескіннің химиялық құрамы мен физико-химиялық қасиеттерінің кестесі. Бұнда тура тұрғын учаскесіндегі тұрғын топырағындағы кескіннің құрылысындағыдай соған сәйкес болып келеді. Химиялық құрамы мен физико-химиялық қасиеттері бұнда жері бар. Бұнда бұмыс мөлшері орташа көрсеткіш құраған ашық жыртылыс қабатында, ал кебірленген химиялық бөгет қабатында оның мөлшері есе азайған. Кебірленген астық екі карбонат қабатында бұмыс жоқтың қасы. Жалпы азоттың қосылған мөлшері ашық жыртылыс қабатында орташа көрсеткіш құраған. Жоғары карбонаттың су сүзіндісі осы тұң топырағын химиялық құрамын физико-химиялық қасиеттеріне ұқсас келеді. Ал сіңірілген негіздердің жиынтығына келетін болса, ашық жыртылыс қабатын кебірленген эпителиалды бөгет қабатында олардың жиынтығы 16 миллиграмм эквивалентті құраған. Оның астындағы В2 карбонат қабаты мен В2 қабатында сіңірілген негіздердің жиынтығы 2 есе азайып 8 миллиграмм эквивалентті құраған. Осы жыртылыс топырағындағы кескіннің су сүзіндісін талдау мәліметтері. Су сүзіндісін талдау мәліметтерінен тұздар құрамы микроорганизмдер ионының концентрациясы бойынша өсімдікке оның деңгейінен ашық жыртылыс қабатында өсімдікке бұл деңгейінен төмен, қалыпты карбонаттар жоқ қарап отырғандарыңыздай. Топырақ жоғары дәрежеде сульфаттармен берілген және натрий басым болып келеді. Тұздылықтың аминдар бойынша сульфатты, катендар бойынша натрийді. Келесі кебірленген эпителиалды бөгет қабатында микроорганизмдер ионының концентрациясы өсімдікте улылық деңгейінен 2-6 есе, қалыпты карбонаттар 15 есе жоғары түсіп, тұздылық деңгейі аминдар бойынша содалы сульфатты, катендар бойынша натрийді болып келеді. В2 қабатында микроорганизмдер ионының концентрациясы ең жоғары деңгейіне жетіп, олардың мөлшері 260 миллиграмм эквивалентті құраған. Амал тау жынысы сібір, яғни 95-105 сантиметрдегі қабатында тұстанған. Онда микроорганизмдер ионының концентрациясы төмен, қалыпты карбонаттар жойылған. Бірақ оған керісінше сульфат иондары ең жоғары деңгейіне жеткен, яғни 99-85 миллиграмм эквивалентті құраған. Мұнда тұздылық химиясының сульфатты катендер бойынша магнитті болып келген. Жалпылама қорытындылай келе, жоғарыда көрсетілген осы мәлім
өсіп өрдің жарамай кетуі болады. Яғни мәдени тарапқа өсі алмайтын, осы жоғарыда көрсетілген мәліметтердің көбі болады. Сондықтан олар бірден дүниелік мелиорация шараларын